Қайырлы кеш, тікелей эфирде информ бюро студияда Ида Боранбай. Бейсенбіге келіп түскен ақпараттар легімен таныс болыңыздар. Ауған қазақтарынан елге келу үшін сотталмағаны туралы анықтаманы талап етіп жатыр. Бірақ оны үкіметі жоқ Ауғанстанның қай мекемесінен алады. Кабулда орналасқан Қазақстан елшілігінің қызметкерлері этникалық қазақтарға неге ешкімге видео жазба жолдамаңдар деп талап қойған. 14 жастағы қызға қол жүгірткен өгей әке неге бостандықта жүр? Менің барлық жерімді ұстайды, ұстап жүр деп. Осы қалай, қашан? Бізде үлкендердің балаларға қатысты жасаған ұятсыз әрекеттерін дәлелдеу неге қиын, бүлдіршіндерді жақындарынан қалай қорғаймыз? Тығылып той жасайтындарға ескерту, карантинде тойларды болдырмау үшін ертеңнен бастап қандай қатаң шара қолданыла бастайды? Жаңа кәсіпкерлік нысанды, яғни ресторанның қызметін уақытша тоқтатып тұруға. Оған қандай күшті құрылымдар жұмдырылады? Ең көп жасырын той жасайтындар қай өңірде? Әкімдік пен ауруханаларға күндіз күзет не үшін керек? Бұл мекемелерді күзететінде кімнен қауіп келуі мүмкін? Қарапайым халықтан ба? Қазақстанға көшкім келеді. Этникалық қазақпын деген Ауғанстан азаматы Абдулқадыр Ықыласбайұлы виза рәсімдеуіміз үшін елшілік қызметкерлері сотталмағанымыз туралы анықтама сұрап отыр дейді. Бірақ үкімет әлі толық жасақталмаған талибандықтардан ол анықтаманы қалай алатынын білмейді. Ал тәліптер елді басып алмай тұрып, сонда жүрген Шымкенттік Әбдісаттар Нематулла елшілік қызметкерлері көмектесіп жатқанын, бірақ ешкімге видео жібермеуді өтінгенін айтты. Оның сөзінше, Кабулдағы Қазақстан елшілігіне барған этникалық қазақтардан мамандар сотталмағаны туралы анықтама сұраған. Айта кетейік, бұл туралы Сыртқы істер министрлігінен ақпарат алу мүмкін болмады. Этникалық қазақпыз деп 10 күн бойы арнамызға хабарласып көмек сұраған адамдардың кейбірі әлі Кабулға жете алмай отыр. Қазақстан елшілігіне әрең келген Шымкенттік Әбдісаттар Нематулла елшілік қызметкерлері көмектесетін болды деп қуанып жүр. Консулдықтан бізге айтты елшіліктен, Қазақстанға көп анау мынау неғыла бермеңдер, біз жұмыстарыңызды істеп жатырмыз, кейін сол қайсы бір проблема шығарып қалмасын деп содан неғылып документ арқылы істерімізді ілгері әкетіп жатырмыз. Иншалла жұмыстар болады, істер болады, қызметте болып жатыр. Ал еліміздің білім және ғылым министрлігі Ауғанстандағы тұрақсыздыққа байланысты Қазақстанда оқитын ауған студенттерін әкелу әзірге қарастырылмайтынын мәлімдеді. Ал тәліптердің қолын өткен Ауғанстанда жағдай күннен күнге ушығып барады. Кабулдың халықаралық әуежайында жарылыс болуы мүмкін. Өйткені Кабул әуежайының сыртын күзетіп тұрған тәліптер ислам мемлекеті лаңкестік ұйымы теракт жасайды деп сескеніп отыр. Күзеттегі азаматтар бастарын бәйгеге тігіп отыр деген талибандықтар батыс елдері өз азаматтарын айдың соңына дейін алып кетсін деп тағы ескертті. Қазірдің өзінде Ауғанстаннан Әзербайжанның әскери бітімгерлері ұшып кеткен. Тәліптер өмірімізге өте қауіпті болса да тәуекелге барып әуежайды бақылап отырмыз деді. Ислам мемлекеті лаңкестік ұйымының теракт жасайтынын батыс елдерде болжап, АҚШ, Ұлыбритания мен Австралияның дипломаттары өз азаматтарына әуежай маңына жоламауды ескертті. Ал әуежайды күзеткен Әзербайжанның 120 әскери қызметкері кеше Анкараға ұшып кетті. Әскерлер тым тырақай кетіп жатқанда талибандықтар өз үкіметін жасақтауға кірісіп кетті. Олар билікке ең мықты жауынгерлер мен адуынды командирлерін тартып жатыр. Ауғандық Пэджвок ақпарат агенттігі кезінде талибанның негізін қалаған Мухаммед Омар мен президент сарайында бірге өскен досы, жангешті жауынгер Гулаға қаржы министрі. Талибанның белді фигурасы Садыр Ибрагим ішкі істер министрінің міндетін атқарушы болып тағайындалғанын жазды. Ал Әл-Жазира арнасы Гуантанамо түрмесінде жазасын өтеп шыққан молда Абул Қайым Зәкір қорғаныс министрінің міндетін атқарушы қызметіне кіріскенін мәлімдеді. Тәліптер енді провинциялардың губернаторлығына да ең мықты командирлерімізді қоямыз деп отыр. Осылайша талибан үкіметінің тізгіні соғыста бұйрық беріп келген қолбасшылар да болмақ.
Ал Панджер шаткалын аттанган тәліптермен ауғандық әскер әзірге соғыс байтын болды. Өйткені келесі келіссөздер бітпейінше, оқ жаудырып, ұрысты бастамауға уағдаласты. Айта кетейік, берекесі кеткен Ауғанстаннан азаматтарымызды қалай аман есен алып шығамыз деп Орталық Азия елдерінің өкілдері Еуропадағы ынтымақтастық және қауіпсіздік ұйымымен кеңесіп отыр. Бүгін Ташкентте өткен онлайн жиында тараптар азаматтарды қалай эвакуациялайтындарын, Ауғанстанда жағдай шиеленіскенде қалай бірлесіп жұмыс істейтіндерін пысықтады. Айбар Тулжанұлы, Информбюро. Алматы тұрғыны күйеуінің заң алдында жауап берген қалай. Түйткені 8 жыл бойы бірге тұрған жолдасымның бірінші некеден туған 14 жастағы қызыма соңғы 6 ай бойы тиісіп келгенін білдім дейді. Арнамызға хабарласқан ана өгей әкесі үйде ешкім жоқ кезде қызымды сүйіп қол жүгірткен деп отыр. Балаларын сеніп тапсырған адамның мұндай әрекетін естіген әйел бірден полиция арызданған екен. Бірақ әзірге сараптама толық аяқталмағандықтан азамат қамауға алынбапты. Аты жөнін айтпауды өтінген әйел екі ол бір қыздың анасы. Кенжесінің мінезі соңғы кездері өзгергенін байқапты. Тамыз айының басында үйде жанжал болып, сол кезде 14 жастағы қызы өгей әкесінің тиісіп жүргенін айтқан. Үйде ешкім жоқ кезде ерінен сүйіп құшақтайды депті. Менің барлық жерімді ұстайды, ұстап жүр деп, осын қалай, қашан, жаңа өткен кезде тек кетті ма десем, жоқ мама. Бір последний 6 айдың ішінде осы бастайына мен ұстап жүр. Сен неге оны айтпадың десем, мен қорқтым дейді. Жаға ұстатарлық жайтты естігенде анасы өзін қоярға жер таппадым дейді. Бірден Алатау аудандық полиция бөлімшесіне арызданыпты. Артынша қызын арнайы тексеруден өткізген. Зерттеу нәтижесінде қыз бен ер адамның арасында жыныстық қатынастың болмағаны анықталыпты. Бірақ түсініктемеде әкем деп жүрген адамның өзін аймалап, қолын жүгірткенін айтқан. Осы жағдайға байланысты ер адамға хабарластық. Түстеніп отырғанын айтып, қысқа қайырды. Мен сізге хабарласайын, адвокатпен тамақ ішіп отыр едім, бұлай бетпейсіз. Неудобно мне говорить. Полиция департаментіндегілер аталған факт бойынша Қылмыстық кодекстің 121-ші бабы 4-ші бөлігі бойынша іс қозғалғанын мәлімдеді. Қазір бірнеше сараптама тағайындалып, сотқа дейінгі тексеру жұмыстары жүріп жатыр екен. Қылмыстық іс қозғалғанымен 14 жастағы қаршадай қызды бірнеше ай бойы аймалап келді деп айыпталған азамат әлі күнге дейін бостандықта жүр. Оның қашан ұсталып, қамауға алынатыны белгісіз. Бір анығы, енді жәбірленуші тарап, оның ұсталғанын күтуден басқа амалы жоқ. Өмір Серікбекұлы, Влад Шишко, Информбюро, Алматы. Өзге біреуден қорлық көрсек, ең қатаң жаза сұраймыз, ал жақынымыздан көрсекше. Бауыр еті баласының туысынан сексуалдық сипаттағы жәбір көрген білген кей атаны өзінің жақынын жамандыққа қиғысы келмейді. Туғаны болған соң арыз жазып, айып тағуға батпайды. Бұл қаншалықты дұрыс? Осы тақырыпты халықаралық құқық қорғау орталығының президенті Жәнділдә Жақыповпен талқыласақ. Қайырлы кеш. Бүлдіршіндерімізді ерсі не ұятты әрекеттерге баратын өгей әкеден, туған туыс ағадан, жалпы жақындарымыздан қалай қорғай аламыз? Неге кей атана баласын қорласа да туғанының үстінен арыз жазуға батпайды? Арыз негізінде жалпы бізде заң бойынша ондай адамдарды қалай жазалайды? Негізі жаза тигізілген зиянға байланысты келтіреді сәйкес, яғни зиян ауыр келтірсе ауыр жаза, көптеген жылға шейін сотталып кетуге болады. Біріншіден, екіншіден ондай ата-аналарға қорқу керек емес деп ойлаймын, себебі бүткіл рәсім, сот рәсімі, оның алдында тергеу рәсімі толығымен құпия түрде өтеді. Туыс қой, жақын қой деп, ұят қой дегеннен гөрі баланың болашағын ойлай тұра. Сосын ол адам бір рет қол тигізгендіктен, немесе жаңағы сіз айтқандай аймалап, басқа тағы бір рет кішкене де болса зорлық көрсеткен адам, ол оны жазаламаса әрі қарай ол балаға немесе басқа балаға тағы сондай зиян келтіруі мүмкін, сондай әрекетке баруы мүмкін. Сондықтан өзіміздің баламызды ойламасақ та, келесі баланы, көршінің баласын, басқа баланы ойлай отыра, міндетті түрде құқық
қорғау орындарына хабарлау керек. Бізде көбіне кішкентай балалар ата-анасына айтуғанын ұялады да қорқады да. Осындай жағдайда балаларға да ата-аналарға да қандай кеңес берген болар едіңіз? Жалпы бізде үлкендердің осылай тиісуін дәлелдеу қиын ғой. Иә, дәлелдеу қиыннан бастайын. Дәлелдеу не қиын? Себебі ол жабық бөлмеде болады да, үйдің ішінде жер үй болсын, пәтер болсын, үйдің ішінде болады. Ол жерде куа ондай жағдайда көбіне 99%-99%-ында куә болмайды. Сондықтан оны дәлелдеу жағы кішкене қиындау болғанымен, дегенмен де кеңес ретінде айтарым, балабақшада, мектептерде міндетті түрде осы тұрғыда баланың құқығын түсіндіру керек. Тәрбиелеуші немесе психологтар немесе мұғалімдер осы тарапта балалармен жұмыс жүргізген кезде, сол кезде бұндай жағдайлар азаюы мүмкін біріншіден, екіншіден бірден бала өзіне көрсетілген сондай зорлық-зомбылықтың туралы тікелей шешесіне қорықпай-ақ айтып, себебі шешесі шара қолданатынын естіп, оған сенген жағдайда мұғалімнің аузынан естігеннен кейін әпідемі шешесіне отырып айтып беруі мүмкін. Бірінші әрекет арыз жазудан басталады. Тиесілі органға, құқығы органға, әкімшілік полицияға арыздану. Несіне байланысты, зардабына байланысты ғой енді. Егер қылмыс жасалған жағдайда, зорлық-зомбылық жасалған жағдайда, онда міндетті түрде жергілікті полицияға хабарлаған. Жақсы, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Қарашадан бастап педофилдер электронды білезік тағады. Осылайша олардың әр басқан қадамы бақылауда болады. Елімізде пробация қызметінің есебінде тұрған 300-ге жуық педофил бар. Егер олар шартты жазаны өтеу тәртібін бұзса, сол білезіктер арқылы бірден белгілі болады. Қылмыстық атқару жүйесі комитетінің өкілдері мұндай құрылғының көмегімен көптеген қылмыстың алдын аламыз дейді. Айтуларынша, ол үшін бюджеттен 150 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Бірақ заңгерлер сотталғандарға қыруар қаржы құртып құрылға алу тиімсіз дейді. Елімізде пробация қызметінің есебінде тұрған сотталғандарды электронды түрде бақылау қолға алынбақ. Енді есепте тұрған жазасын өтеушілердің әр басқан қадамы планшеттер мен электронды білезіктер арқылы қадағаланып отырады. Бұл тәжірибе мемлекеттік бюджетті үнемдеуге және де осы санаттағы сотталғандардың арасында қайта қылмыс жасамауға, қылмыстың алдын алуға тиімді тәжірибе болып табылады. Бүгінде пробация қызметінің есебінде 30 мыңнан астам сотталған тұр. Электронды білезіктер тек шартты жазаны өтеу тәртібін бұзған қызметкерлерге ғана тағылады. Болжам бойынша олардың саны 2,5 мың. Егер үкіметтен 150 миллион теңге бөлінгенін ескерсек, бір білезік шамамен 60 мың теңгеге алынады. Ал қалған 27 мыңнан астам сотталғандар арнайы планшеттер арқылы бақылауда болмақ. Әзірге оған қанша қаражат бөлінгені белгісіз. Мамандардың айтуынша, пробациялық есепте отырғандардың ішінде 300-ден аса педофил бар. Оларға да бақылау білезіктері тағылмақ. Бірақ заңгер Жангелді Сүлейменов педофилдерді мүлде бостандыққа шығаруға болмайды деп есептейді. Айтуынша, мұндай қылмысқа барғандарды бақылауда ұстап отыру үшін қыруар қаржы жұмсауда қателік. Ең дұрысы зорлық-зомбылық жасаған педофилдерді түзеу мекемесінен шығармау керек. Қосымша қаражат құртудың да қажеті жоқ. Оларға қылмысын қайта қайталауына тіпті білезік те кедергі болмайды. Бұл тәжірибеге қатысты қазақстандықтардың да пікірі екіге жарылды. Оларды бақылау керек қой. Мысалы, енді біздің милиция қызметкерлері не соларды бақыламай не қылып жүр олар? Желательно ондай педофилдарды замуровать етіп тастау керек қой, адамға жоламайтын да қылу керек қой. Оның ешқандай сөкеті несі жоқ, өте дұрыс ертерек жасау керек еді да сондай заңдарды. Қылмыстық атқару жүйесі комитетінің өкілдері электронды бақылау құрылғылары жазасын өтеушінің денесіне бекітіледі деді. Әрі оны шешуге тырысса, пробация қызметінің орталық жүйесіне сигнал түсіп, қызметкерлер жедел әрекет ете алады. Бірақ әзірге олардың нақты түр-түсін, көлемін білмейміз дейді мамандар. Айтуларынша, қазір тек мемлекеттік сатып алулар порталында конкурс жариялап қойған. Сондықтан бұл тәжірибенің қандай нәтиже берері де белгісіз. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информ бюро, Жамбыл облысы. Маңғыстауда жалақы көтеруді талап еткен жұмысшылардың ереуілдеп тұрғандарына осымен 4-ші күн. Ірі мұнай компанияларына қызмет көрсететін Ақтау Крантех Сервис және Вест Ойл Софтвей серіктестігі қызметкерлерінің мәселесі әлі шешілмеді. Екі ұжымның да басшылығы жұмысшылардың еңбекақысын 100%-ға көтере алмайтынын айтып отыр. Бізге 3 күн арасында 3 күн осы жерде қонып, бізге құзырлы органдан ешбір хабар келген жоқ.
сервистік қызмет көрсететін компанияларда жүргізуші және слесер болып жұмыс істейтіндер жалақыны Еңбек кодексінің 103-ші бабына сәйкес төлеуді талап етіп отыр. Яғни өздері қызмет көрсетіп жүрген компанияның штаттық жұмысшыларының жалақысымен теңдестіруді сұрайды. Бірақ Ақтау Крантех сервис серіктестігінің басшылығы Маңғыстау Мұнайгазға тек техника мен қызмет көрсететінін айтады. Ал жалақысы көп жұмысшылар компанияның негізгі қызметкерлері деп түсіндіреді. Сондықтан Еңбек кодексінің 103-ші бабы бойынша мамандардың қызметі пайдаланған жағдайда ғана жалақы теңестірілетінін айтты. Сөйтіп ереуілде тұрғандардың талаптарын орындау мүмкін емес деді. Елдегі мемлекеттік органдар алынбас қамалға айналып барады. Әсіресе, әкімдіктер мен құқық қорғау органдары жылдан жылға күзеттерін күшейтіп келеді. Мәселен, Қазақстанда 89 қала әкімдігі бар. Мемлекеттік сатып алу порталындағы ақпаратқа сәйкес, олар жылына 7 миллионнан 10 миллион теңгеге дейін күзет қызметін жалдайды. Бұл аздай, 183 аудан әкімдігінің қауіпсіздігі үшін әр қайсына миллиондап қаржы бөлінеді. Жалпы әкімдік ғимараттарына күзет керек пе? Әріптесім зерттеп көрді. Руслан Лазута мемлекеттік органдардың табалдырығынан кері қайтатын белсенділердің бірі. Ол қаптаған күзетші мен түрлі қорғаныс құралдары кіреберістен ақ мәселесін айтуға келгендердің мысым басатынын айтады. Қазақстанның әкімдеріне таңым бар. Олар неше түрлі әдіспен ғимараттарын қымдап жауып отыр. Тұрғындарға ашық емес, қамал салған полиция күзетті тіпті мықтап тастады. Бұны халықтан қорқады деп түсінуге болады. Мәселен, облыс әкімдігінің ғимаратында кіреберіс екі есік бар. Бірақ онда бейберекет кіреберуге болмайды. Қоңырау басып, рұқсат алып қана ішке бас сығуға болады. Дегенмен әкімдіктегілерге мәселесін жеткізуге келген тұрғындар қоңырауды қанша басқанымен табалдырықтан аттай алмай, амалсыздан кетіп қалды. Облыс әкімдігі алынбас қамал сияқты қоңырау қойылған есіктен кейін әрі қарай полициялық күзеттің тексерісі тағы бар. Жан-жаққа камералар қойылып, күмәнді заттарды бірден анықтайтын құрылғылар қойылған. Үкіметтің қаулысы бойынша қалалық және аудандық әкімдіктер полициялық күзеттен бас тартқан. Қазір бұл әкімдіктерде жеке меншік күзет компаниялары қызмет етеді. Қазір мен қалалық әкімдіктемін. Бұл жерде бір қызығы, күзетшілердің көбі нәзік жандылар екен. Күзет қызметін мемлекеттік мүліктерді қорғау мақсатында жалдап отырмыз. Қаулы бойынша қазір тек облыстық әкімдіктер полиция қызметімен күзетілгендіктен жекеменшік күзет компанияларын жалдайды. Есесіне аудандық әкімдік облыс пен қалаға қарағанда қолжетімді. Тұрғын үйде орналасқан әкімдіктің ішіне емін еркін кіріп шығуға болады. Мұнда турникет те, күзетке қажет басқа да құрылғылар жоқ, тек қарапайым зейнеткер күзетеді. Вот сколько вы получаете зарплату в месяц, если не секрет? 50 тысяч тенге. Елде 89 қала әкімдігі бар. Мемлекеттік сатып алу порталына сәйкес әкімдіктер жылына 7 миллионнан бастап 10 миллион теңгеге дейін күзет қызметін жалдай. Сондай-ақ 183 аудан әкімдік үшін қауіпсіздік қызметі 1 миллионнан 2 миллион теңгеге дейін барады. Әкімдіктен өзге құқық қорғау органдары да жекеменшік күзет компанияларын жалдайды. Олардың жылдық қауіпсіздігі 40 миллион теңгеден асып жығылады. Дена Сапарқызы, Информбюро, Қарағанды облысы. Ертеңнен бастап еліміздегі тойханалар мен мейрамханалардың маңайын полицейлер күзетеді. Тіпті күшті құрылымдар жұмылдырылып, тойханалар әуеде дрон арқылы бақыланады. Осылайша биліктегілер тойшыл қауымды тезге салмақ. Ақтөбе облысының билігі тығылып той жасаған мейрамханалардың жарығын өшіріп, су мен газдан ажыратамыз деп қанша қорқытқанмен, әзірге ондай қадамға бара қойған жоқ. Бірақ соған қарамастан карантин шараларына бағынбай, бір емес бірнеше рет айыппұл алған мейрамханалар да аз емес. Енді алдағы демалыс күндері тығылып той өткізетін мейрамханаларды күзетуге күшті құрылымдар жұмылдырылады. Яғни ертеңнен бастап Ақтөбедегі барлық мейрамханаларды жерден полиция, көктен дрон күзететін болады. Мониторинг топтың барлық мүшелері учаскелік полицейлермен бірігіп жұмыс істейді. Тойдың үстінен түсіп тоқтатқаннан бізге нәтиже бермей отыр. Сондықтан енді тойханалар мен мейрамханалардың алдын түстен бастап күзететін боламыз. Оған қоса дронмен бақылау жүргіземіз. Атырау облысында да эпидахуал күрделі. Тәулігіне 10-ға жуық адам қауіпті инфекциядан көз жұмып жатқанмен думанды тойлар тыйылмай тұр. Мобильді топ мейрамханалардан бөлек ауласына жүздеген адам жинап отбасылық шаралар өткізетіндермен алысып әлек. Бірақ нәтижесіз. Амалы таусылған билік полицияның арнайы жасағының көмегіне жүгінген. Осылайша қаладағы мейрамханалар мен клубтарда 24 сағат бойы 28 жаяу патрульдік жасақ күзетеді.
Қызыл аймақтағы Қызылорда облысында да той жиындар тоқтамай тұр. Өткен демалыс күндерінің өзінде мониторингтік топ өкілдері аймақта 45 тойды тарқатыпты. Алайда кейбір мейрамхана иелеріне карантин талаптарын бұзған үшін 90 мың теңге көлемінде айыппұл салынса да елемейді. Өткені бір мейрамханада бірнеше рет той болып жатқаны анықталды, дейді тексеруші топ мүшелері. Сондықтан мұндай кәсіпкерлерге бұдан былай қатаң жаза қолданатын болады, дейді. Облыстық санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті Қызылорда облысы бойынша солар материалдарын сотқа жолдайды, және де сот ары қарай үкімін өзі шешеді, жаңа кәсіпкерлік нысанды, яғни ресторанның қызметін уақытша тоқтата тұруға. Алдағы демалыс күндері Түркістан облысында да 500-ге жуық мейрамхана полицейлердің бақылауында болады. Ал Шығыс Қазақстан облысында үлкен тойханалардың алдына полиция бекеттері орнатылмақ. Жанар Құжанова, Жанат Молдашева, Абай Нұржанұлы, Информбюро. Тікелей эфирде Информбюро. Қазақ сарбаздарының қарны тоятын болды. Осыған дейін 1225 теңгеге тамақтанып келген отан қорғаушылардың асы енді 1713 теңгеге дейін көтерілді. Тіпті күнделікті рационда қымыз, шұбат және құрт болады. Сарбаздар тамағына бөлінетін қаржы бірден 40%-ға көбейіпті. Әскерилердің асы мәзірі соңғы 5 жыл бойы өзгермеген екен. Қазір әскердегі азаматтар тамағының құнарлығын жақсарту мақсатында Қазақ тағамтану академиясымен бірге жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ендігіде сарбаздар үшін ұлттық асхананың ерекшеліктері де ескеріледі. Күнделікті рационға қосымша қой, жылқы, түйе, қаз, үйрек және түрлі балық етімен бірге құрт, қымыз, шұбат қосылады. Қуаңшылықтан малы қырылып жатқан Маңғыстауға бір қатар өңірлердің әкімдері көмек беруден бас тартып, әлі күнге әрекетсіз отыр. Жұттан зардап шеккен аймақтарға асарлатып, шөп жинауды қолға алған Құрмет Талап қазы бастаған еріктілер осылай деп ашулы. Айтуларынша, шөпті жинап, оны станцияға жеткізуде еріктілер кедергілерге ұшырап жатыр екен. Мұндай мәселелерді дер кезінде шешіп беруге келгенде кейбір өңірдің әкімдері құлықсыз, дейді азаматтар. Құрмет бастаған еріктілер жер-жерден шөп іздеп Семей өңіріне де барған. Президент пен министр өңірлердегі әкімдер қуаңшылықтан зардап шеккендерге көмек берсін деген болатын. Бірақ семейлік шенеуніктер мұны ұмытқан сияқты. Еріктілер әкімдіктің дайындаған көмегін алуға барса, тіпті төбесін де көрсетпепті. Осыдан кейін ашуға булыққан Құрмет Талапқазы өзінің видеоға түсіріп, шенеуніктерге үндеу жасады. Ызаланған жігіт ақырында 3 бума шөпті әкімдіктің алдына тастап кеткен. Міндетін өздерінше асыра пайдаланып, бізге өзінше бізді елемей тұр, бірақ оларды біз өзімізді елететін қыламыз. Өйткені кеше сөзімді айттым, егер халықтың атымен келгенде министрліктің, президентіміздің сөзін аяққа таптаса басқаша сөйлесеміз дегенбіз. Ал семейлік шенеуніктер бұл ескертуге аса мән бермеген сыңайлы. Айтуларынша, шымкенттік еріктілер шығыс жеріне жексенбі күні табан тіреген, алдын ала ешқандай ескерту берілген жоқ деп отыр. Енді біз ол азаматпен хабарласып, басталған мәселенің мән жайын анықтайтын боламыз. Еріктілер маңғыстаулық атқамінерлерге де ренжулі. Жиналған мал азығын тасымалдауға қол үшін беруді сұрағанымызда әкімдік өкілдері көмектеспеді, дейді. 40 вагонның шөбін халықтың Маңғыстау өңірінің халқы өздері ақшасын шығарып сатып алған. Сол шөпті, сатып алған шөпті жіберек десек, 25%-ы темір жолды төлеуге шамамыз келмей, Маңғыстау өңіріне, әкімшілігіне өтініш беріп едік. Ал маңғыстаулық шенеуніктер мал азығын алдыру бойынша арнайы комиссия құрылғанын айтады. Қазір өңірді қор ашып, соған қаржы аударылып жатыр екен. Оған кәсіпкерлер мен қара халық атсалысуда, бірақ әзірге нақты сомасын дөп айту қиын деген әкімдіктегілер шөпті тарататын еріктілерден нақты тізім келмейінше қаражат аударылмайды, дейді. 11 вагонның жаңағы шөті қазір келіп тұр. Ол жаңағы нақты кімге, қай ауданға қанша вагон баратыны және кімдерге тарататыны тізім керек. Қалай дегенмен де еріктілер ауыл, аудан, қала, тіпті облыс әкімдерінен көмек ұйымдастыруды қолға алуды талап етіп отыр. Өйткені күз түспей мал азығын қамдап үлгеруі тиіс. Оның үстіне белсенділер шөпті айдың аяғына дейін жеткізбесек, теміржолшылар вагондарды жөнелтуге берген жеңілдіктің мерзімі өтіп кетеді деп алаңдаулы. Мақсат Жақсыбайұлы, Махаббат Нұржанқызы, Информбюро.